A folk music composition and kuy are heritage of the nations. The sounds of the great steppe are different instruments and melodious compositions. The great and mysterious music is on the program. The sounds of the great steppe. Music heals the human soul. These words are left by great artistic people. Kazakh folk music, especially ZHYR compositions, transfer listeners to the ancient centuries. ZHYRSHY is an ancient art which shows the singularity of the ZHYR composition. ZHYR compositions are different from the Arka, Zhitisu, Altai, Tarabagatay music schools, as it has its own school with an individual art. It was not possible to sing ZHYR compositions for every musician. This art is sacred and the compositions have been taught from generation to the next one, and the teacher should teach the students to the composition. Today in our program we'll play compositions of the legendary SHORAYAKULY OMAR musician, who was born in the ZHYR location. Şayanda bozgan tintikte kezini vatar oğ emes Haru dep bilmey geltekte Şoldaslıkka sanama Şaybar ağız köntekte Araban ardın bilgisi Büydasın erektes yemtekte Şıgımen jürüp jüdeter Şaybar ağız kömpekte Argıma qattın balası Salın qayevde yenkekte Ata dostqa sanama Aldartında bolşal şoğ Şaŋadan bolğan selsekte Talma taltıs bolğanda Kıygezer közge telpekte Ümbetinin bilersen ayel menen erkekte Şayırlardın soması Hikaya tolğav ertekte Halkı kılasın kaytarsan Bolamba deymin antepte Söz tavarın biletin Yerler bası kelipte Terbelip jorğan terpekte Қазақтың жыраулық жыршылық өнері деген уақытта көне сақ дәуіріне барып тірелеміз. Сол кезеңдегі When we talk about Kazakh ZHYRSHY art, we are faced with the Saks period. For example, ZHYR compositions as Kultigen, Toni Kok were written on the stones. ZHYRSHY and ZHYRSHY art have started since last century and continue till nowadays. It was singing in a time of Oguz, Turkic, and Nogay. During the Kazakh Khan's power, ZHYR was popular art, and they were performed at the historical scene of those times. We can say ZHYRSHY and ZHYRSHY art were at the beginning of significant development near the ZHYR region in the Oguz period. Well popular in folk singing and one of the first great Uzan musicians of Oguz, the Kipchak government. The word Uzan means ZHYR musician in ancient Turkic language. Nowadays, the Turks call the musician who sings the long epic poems Uzan. Бүгінгі күнде түріктер өздерінің осындай ұзақ сонар эпостық жырларды жырлаушыларды Uzan деп айтып келе жатыр. Salmasan kıy, basından bağ derece taymasın kıy. Arıqsız akbağılaq akmaq bolmay, görünsin ısqallı siz köңlün eti. Жасыңнан базар жайға барып тұрсың, өнердің бұрасın қойшы бегінші.
ай сайын әр насихат аңлатамын, қауіп ойлап толқима деп қатпаған ми. Тұрғанда бидай бітеу нан болмайды, теріде тон болмайды көрмеген үй. Елде де талай адам жүр ғой деме, елімсіз іске аспайды дәркілдек би. Тайыңнан тасақырға дайындадым, беліңді берік байлап айылдадым. Қайдасын отбасының ойламай ағсаң деп замананың қайымдадым. Жастардың алдында бір күдері бар, қайырып жаудан жылға айырғаның. Шырағым қатарыңмен қатар жүрсең, онда сен қартеңмеген қайырғаның. Әгер да ақпағылақ ақмақ болсаң, қайтейін басып белді Darya geçkin talapпен табылады әр мүддаға. Ақбалы әлемдінің зият болмақ, үлестен кезіндегі алысымаға. Қарайсыз қадамыңды қатарыңа, атыңды қалыптан тыс қамшылама. Сапарға саяхат қып шықпайынша, отырып үйде жігіт аршылама. Қырып сал қыран тоқып болған менен, өлшеуден бірдем зият жан шығама. Ақбалы әлемдінің зият болмақ, үлестен кезіндегі алысымаға. Қарайсыз қадамыңды қатарыңа, атыңды қалыптан тыс қамшылама. Сапарға саяхат қып шықпайынша, отырып үйде жігіт аршылама. Артыңа алаңдама, алға ұмтыл, қартыңнан қатал қылай қалсырады. Сыр бойындағы жыраулық жыршылық дәстүр деген уақытта оның ерекшелігі мына көмеймен айту. The singularity of Sir regions, ZHYRSHY and ZHYRSHY art earn their magnificent singing with wide diapason. Accordingly, under the Oguz government, there was built a government of 24 Turkic tribes. And Kazakh tribes were among them under the one flag. From here we have seen a tradition of a wide diapason singing of Uzbek, Karakalpak, Azerbaijan and Turkmen nations. Now ZHYRSHY and ZHYRSHY art singing with a wide diapason are kept and have existed for centuries and passed from generation to generation, from teachers to the students. A musician of the Sir region kept the traditions of singing ZHYR compositions since our ancestors, and Karakalpak people also followed this tradition of singing ZHYR as well. Karakalpak shaman, ZHYR musicians sing Sir region's epic poems, Alpamız, Kobillandı, and Korguli as well. This tradition is continued by Turkmen and Azerbaijan. Constantly to sing with a wide diapason is kept by the Central Asian population. Біздің Орта Азия халықтарын алатын болсақ, ешқайсысы бірінен бірі кем емес. OMAR SHORAYAKULY is an author of today's epic poems. He was born in 1878 in the Karmakshi region of Kizlorda. Since he was 6 years old, he started to write poems. He also was a musician who mastered the East literature very well. His compositions were saved till our days.
They are epic tales, terme, the words of wisdom, fables, and more than 15 epos poems. ITIS genre compositions took a place in his poetry. Bal şekermine tağı söz taptırmaydı. Nağız türden alğavlıp biya kıldığın sözü gelmek beyne bir şıkkan şöpteyi. Sortab jirden ne bolar iki gözдің бірінен соң ағаның сәні болмасын ден соң шапанға жалғыз біткен бәйтеректің көркі жоқ судыраған бірінен соң дүниеден қосыңдартып бір өткенісін уатари қайтып мұнда бірі керісің көрген күнің астында шатып жердің шіріген соңа Another singularity of ZHYRLYK and ZHYRSHY are the talent of our ancestors. They came from one generation to the next and awarded musicians with a creative talent that can make an epic original culture. The musicians usually were born with this talent. People have told ZHYRLYK art will come with talent. Why did we tell it? We listened to epic poems from our teachers and were able to master all the secrets of ZHYRLYK art. My teacher is Bidas Rustimbekov. He is the son of Rustimbek and the grandson of Zhimbai Zhyrao. People have said that he is one of the great folk musicians of this art. Rustimbek Zhyrao, his grandfather, Zhimbai, had a mighty animal spirit patron, the tiger. And Rustimbek Zhyrao also had an animal spirit protector, the camel. As he saw in his dream the spirit and spiritual power of his grandfather, Zhimbai, who has been passed on to him. Then the path to becoming a Zhyrao is open. Only certain people are destined to become Zhyraos. ZHYRLYK, the art of being a Zhyrao, is an ancient tradition among many Turkic peoples that was associated with beliefs in the animal spirit patrons and ancestor spirits. Bazar Zhyrao is told that he shepherded a colt in his childhood of one of the rich persons. During his shepherd, he slept, and one white-bearded elder man came into his dream and asked this little boy, "What will you prefer, a talent of singing or the fortune in your life?" In that moment, a boy was thirsty, and that's why he told him to give a talent of singing. Since that moment, Bazar Zhyrao had a talent of ZHYRLYK art. Their understanding in the Kazakh philosophy as a talent came to him. It can be told a lot in Zhyrao art as well. Сондықтан бұл жыраулық өнерде де дәл сол осы әңгіме көп айтылады. Ашбабыны сөздің моллалар, жөн болса сөзің тыңдалар, келіспесе кестесі ретсіз сөзді кім тыңдар. Намақылы сөздің мысалын көрмей ұшқан далаға алмайтын құспен тек болар. Тепесі қабылы ғазиздің жақсының сөзі ем болар. Нағыз ділмәр сөйлесе есеткен адам таңданар. Жай жүргенде бәрі дат шапқанда шамандалар. Қалғы ішінде қадірлі үнемдеп басқан қадамы, тимеген жерге табаны теңселген не бір жорға бар. Әрдік
Mendey bir zavet aşılıp turgan forma var. Niyaz marhum bu da bay yetmegeni sözü onamay sarabay sakır əsil keş және dağı bibi kış hak salmağan tavsalayır sağası tereң arnalar sırmanның olu ayağına tabılған sözü uyadan көңілі шалқар көлмен тең үйдегі ұшып қаз қонар тарих өтті толы бай сөз жиесін тиеген дулығалы құбанар шақ айтса да шағулы шегем айдың сөзінен қауіп етіп әркім қорғалар балқы базар дұрыңғара алқа деп атты қойғанда қаншама бірақ болса да қарасын көрмей қаңғалар есім жүйрік еш язы есіткен жан қоймайтын шекермен сөзі пара-пар қара сақалы ерімбет нұсқалы сөздің кестесі қалам қағаз қал қол қалса тілменен жағы қозғалар көзбен бет олай жиен баяқ домбырақ қолғалып шатым құстай қомданар ерегіскен ер болса екі талай жер болса аянбай шауып жолдалар абақан кете аман жола алуға қардар табылса шексік туар онда бар кекшеден шыққан қош жүйрік сүйкім байменен сүйіндік әнменен сөзін ашарлар әрі жырау әмбақсы сөйлеген сөзі тым жақсы сарбайдан шыққан құлнасар алтын тоғжан әлібай егессе жерде тоқталмай нұсқалы жауап сөз табар есен жол жүсіп кісімді сөздері сұлу бішімді жаңөрім жүйрік қозбала байлауда тұрған тағы бар таң айырған жүйрік бары қосылған соң шабылар көрінгенмен жарысқан бір шобыр біздің қолда бар шетелдің тыңдармандары бұлар өте биік талғампазды тыңдарман деп айтуға болады, өйткені неге десеңіз Европада бұл ғасырлар бойы мынау. I can say foreign people are great listeners of this music art, as the theater developed in Europe from the early century. There are countries where listening culture is developed very well. That's why European or American theater art are inviting musicians from all over the world who keep international and ancient art and music. I performed a concert at the Theater of Boston. It was about 1 month. The concert was performed every day at the stage of the theater. One day I got sick between my concert and I was not able to perform my art. Accordingly, my sickness, there was provided a conference with my art lovers audience who suppose come to the concert. Көрермендер концертке келе алмай, тыңдай алмай қалғандығынан пресс-конференция жинады ертеңіне. Сол пресс-конференцияда менен сұхбат алып, сондай әңгіме құрдық. Сонда жаңағы тыңдармандар мынандай сұрақ берді. Мынау сіздің орындап отырған шығармаларыңыз, мынау мазмұнында бір бүгінгі күндегі ішіңдегі өзіңнің ойыңда I gave an interview at the press conference where I was asked a question. The compositions that you have performed have a deep meaning. There's a theme of nowadays, thoughts, words of wisdom. What can be answered to all our questions? Have you written those words specially for our stage? My reply was, I've not achieved a level to write these wisdom words. All compositions that have been offered and played for you were written by our ancestors, and they're the words of wisdom. Owing to them, we are upbringing our generation. I explained to them that all compositions are left from our ancestors as our heritage. They've told me, a nation who upbrings and develops through these words should be great. Осындай сөзбен тәрбиеленіп жатырған ұлт бұл ұлы халық болды ғой деді. ZHYR is a golden cradle region of the ZHYR compositions. Musicians should be able to sing ZHYR with a wide range of talent. Usually they have skills of improvisation, strength, and a beautiful voice. ZHYR compositions are required their own singing technique. This art has been kept in our traditional folklore since ancient times.
Let's continue the eternal, this golden art in our music world from the Saks time.